Путин Ресей мен Украина арасынан буферлік аймақ құруды тапсырды. Буферлік аймақ дегеніміз не? Және бұл Украинадағы соғыс аяқталуға шақ қалды деген сөз бе? Талқылайық. Бұл сөзін Путин үкімет мүшелерімен кездесуінде айтты. Сондай-ақ ол Украина күштері мен шетелдік жалдамалылардың әдістері лаңкестік деп атады. Ол Курск облысындағы және көршілес өңір тұрғындары қолдауға мұқтаж деп отыр. Сондай-ақ шекарадағы қираған үйлерді қалпына келтіруге арнайы бағдарлама дайындауды тапсырды. Ал буферлік аймақ дегеніміз не? Ол әскери қақтығыс кезінде немесе соғыс кезінде қос тараптың ортасында қойылатын қауіпсіздік белдеуі. Ол жерде атыс шығаруға болмайды, ол жерде қару қолдануға болмайды, және ол жерде осының бәрін алдын алу үшін арнайы бақылау орнату. Алайда бұл шешімді мұнда неге Ресей бір жақты шешіммен жасап отырғаны түсініксіз. Әзірше Украинада сарапшылар да бұл шешімді қалай бағалайтыны әзірше белгісіз қалып отыр. Ақпарат шығып жатса, Телеграмдағы ақылтай арнасында жариялаймыз. Әдетте буферлік аймақ халықаралық келісіммен жасалады, яғни оған қос тарапта келісіп отыруға тиіс деген сөз. Мысалы, Біріккен ұлттар ұйымы немесе басқа халықаралық ұйымдар қатысады. Қос елдің келісімімен бейтарап аумақ белгіленеді. Ол жерге бақылаушылар қойылады. Ал Путин айтқан буферлік аймақты Ресей өз бетімен Украинамен келіспей жасап жатыр. Бұл дегеніміз ол аймақ іс жүзінде әскери оккупацияланған аумақ болуы мүмкін. Яғни бұл бейбітшілік үшін емес, Украинадан келетін қауіпке сылтау айтып, шекарадан тыс жерлерді бақылауға алу амалы болуы мүмкін. Маңызды ақпараттарды Телеграмда жариялап отырмыз, сілтеме профилде жазылып қойыңыз.